Сәлем, сәлем, достар! Бүгінгі біздің тақырып 1916 жылғы шілде айында басталған ұлт азаттық көтерілісі жайлы болмақ. Көтерілістің негізгі себептері 1916 жылғы 25 маусым айында патшаның жарлығы бойынша 19 бен 43 жас аралығындағы қолдарынан бірдеңе келетін жұмыс істей алатын жігіттерді жұмысқа тарту болды. Налог төленсін, жерді тартып алыңдар, барлығын бір-біріне қарсы қойыңдар және барлығын орыстандырыңдар. Әрине, патшаның бұл жарлығы қазақтарға ұнамады. Негіз қазақтың жігіттерінде бар ғой, намыс бар, конкретно айтқанда. Иманов, Бокин, Жангелдин үлкен ірі басшылық еткен орталықтар пайда болды. Олар Торғай мен Жетісу өңірлері. Жаз айында барлық қазақ жерінде қолдарына қару жарақ алған үлкен стихиялық көтерілістер пайда болды. Ал патшаның жарлығын қолдағандар мен қолдамағандар болды. Қолдағандардың санатында бай феодалдар мен шенеуліктер болса, ал керісінше біздің қазақ интеллигенциясының арасынан Бокин, Жүнісов сынды адамдар жарлықты орындаудан бас тартты. Қазақ елі патшаға қарсы бас көтертті. Қазақ газетінің төңірегіндегі ұлт зиялылары, яғни Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынов сындылар халықтан керісінше үкіметке қарсы шықпауын сұрады. Жігіттер, бір орында отырайық, ешқандай көтеріліс болмасын. Көтерілістің ірі орталықтары Ақтөбе облысы, Бөкей ордасы, Жетісу және Торғай болды. Көтерілістің негізгі жеңіліп қалу себебі ол ұйымдастырушылықтың болмауы. Дәке, менің идеям қалай деп ойлайсыздар негіз? Бәке, енді менің идеям негіз дұрыстау сияқты, қалай ойлайсыз өзіңіз? Енді сіздер қызықсыздар, негізі идея менікі болды ғой. Әрине, ұлт зиялыларының арасында келіспеушілік болды. Батыр, не істейміз? Балғын! Бұл аман келді дейтін қара қасқа кеде. Үшіріңдіріңіз! Көтерілістің тарихи маңызы ол таптық құлдық санадан өтуі. Қазақ халқының отарлау саясатына қарсы күресе алатынын түсінуімен қазақтың бірге болу керек екендігі. Достар, достар, бүгінгі біздің тақырымыз аяқталды. Сіздерге жаңа жылдық сыйлығым лайфхак. Барлығымызға белгілі Шерлок Холмс фильмінде басты кейіпкер Холмс күн жүйесіндегі барлық планеталарды айта алмай қалған болатын. Неге десеңіз, Холмс өзіне керек емес ақпараттың барлығын миынан шығарып тастады. Сол сияқты сіздерге де кеңес, өзімізге тақырып барысында керек емес ақпараттың барлығын миымыздан шығарып тастайық. Ары қарай видеолар көргілеріңіз келсе, лайк басып астына өздеріңіздің ойларыңызды бөлісіп отырыңыздар. Достар, осы тақырып бойынша толығырақ мәлімет алғыларыңыз келсе, е-сызықша history.kz сайтынан оқыңыздар.